Адалсы Аси партиясынан облыстық мәслихат депутаттығына кандидаттар бекітілді. Айта кетейік, партия әділет және руханият екі саяси партияларының бірігуі нәтижесінде құрылған. 17 қазанда Ақмола филиалы қайта тіркеу өткізді. Құжаттар толық көлемде уақытылы сайлау комиссияларына ұсынылды. Мы планируем участвовать в каждом районе. Степногорск, Көкшетау қалалары және Ақмола облыстық мәслихатына, сондай-ақ аудандық мәслихатқа өз кандидатураларымызды ұсыну жоспарда бар. Біз қазіргі уақытта Ақмола облыстық мәслихатына 4 үміткер ұсынып отырмыз. Заңның 29 жасқа дейінгі аралықта қатысу секілді критерийлерінің 30%-ын сақтау туралы талаптарды толығымен орындадық. Сондықтан мәслихат сайлауына қатысуды жоспарлап отырмыз. Бүгінгі күнге Нұр Отан, Ауыл, Адал барлығы үш партия облыстық саяси комиссиясына тіркелген. Сондай-ақ Ақжол мен Қазақстанның халық партиясы да тіркеуге өтініш білдірді. Жалпы ұлттық социал-демократиялық партиясы сайлауға қатысудан бас тартып отыр. Осыған дейін 6 партия сайлауға қатысады деп жоспарланса, 2021 жылдың қаңтар айында өтетін саяси науқанға барлығы 5 партия қатыспақ. По области у нас 254 депутатских мест. Облыс бойынша бізде 254 депутаттық орын мандат бар. Бұл барлық 20 мәслихат бойынша. Ақмола облысында барлығы 32 депутат. Яғни, бұл жерде 5 саяси партия. Нұр Отаннан 58, Ауыл партиясынан 6, Адал партиясынан 4 кандидат қатысқалы отыр. Тіркеу 10 желтоқсанда аяқталып, сайлау алды үгіт-насихат жұмыстары басталмақ. Тілек Қайыржан, Айгерім Сүлейменова, Бауыржан Смағұлов, Жахангер Мұхамбетов, Көкше ақпарат.